Боран салдарынан батыс Қазақстан облысында да 200-ден аса абонент әлі жарықсыз отыр. Таңертең олардың саны 1000-ға жуық еді. Үзілген электр желісін қалпына келтіру үшін 10-нан аса бригада жұмысын жалғастырып жатыр. Қалаға жауған мол қардан көше жолын тазалауға 200-ден астам техника мен 360 жұмысшы жұмыла кіріскен. Ал Теректі ауданы Ақжайық ауылында кеше таңғы сағат 10-да жұмыстан шығып, боранда жоғалып кеткен 52 жастағы ер адам әлі табылмай жатыр. Бүгін түстен кейін Орал қаласының әуежайынан еврокоптер әуе ұшағы ауылға ұшып кетті. Іздестіру-құтқару жұмысына барлығы экипажда 3 адам, жеке құрамнан 25 адам, 9 техника жұмылдырылды.